Сәлеметсіздер ме, құрметті достар? Мен сіздерді өзімнің YouTube каналымда көргеніме қуаныштымын. Мені танымайтындарға таныстырып өтейін. Менің аты жөнім Исажанов Қуат. Мен кәсіби адвокат боламын. Бүгінгі менің сіздермен талқылағалы отырған тақырыбым ол жаппай тәртіпсіздік және оған қатысушылар. Осы тақырыбында алдағы уақытта әңгіме өрбітетін боламын. Барлықтарыңызға белгілі, қаңтар айының басында елімізде бір қатар оқиғалар орын алғанын білесіздер. Жаңағы наразылық шерулері өтіп, елде толқулар болғанын белгілі. Қазіргі таңда осы наразылық шерулердің салдарынан құқық қорғау органдары соған қатысқан, соны жасаған, ұйымдастырған адамдарды ұстап, қылмыстық жауапкершілікке тартып жатыр. Қазіргі таңда сол қылмыстық әрекеттерді жасаған адамдардан бөлек, сол оқиға болған орындарға барып, тек қызықтап, бейне жазбаға түсіріп, қатыспай, тек қана бақылаған адамдарды да ұстап, ұялы телефондарында бейне жазбалары болған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдарын жүргізіп, уақытша ұстау изоляторларына, тергеу изоляторларына қамап жатыр. Бұл арада біз жалпы жаппай тәртіпсіздік деген не, және оған қатысушы деген не екенін екі ұғымды анықтап алуымыз керек. Бұл қылмыстық кодекстің 272 бабы. Қазір мен сіздерге оқып берейін, қылмыстық кодекс бұл туралы не дейтінін. Жаппай тәртіпсіздік бұл күш қолданумен, қиратумен, өртеумен, бұзумен, мүлікті жоюмен, атыс қаруын, жарылғыш заттарды немесе жарылыс құрылғыларын қолданумен, сондай-ақ билік өкіліне қарулы қарсылық көрсетумен ұласқан, оның ішінде шетелдік көздерден алынған қаражатты пайдалана отырып жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыру 4 жылдан 10 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыруға жатады. Екінші бөлігі осы баптың бірінші бөлігінде көзделген жаппай тәртіпсіздікке қатысу 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жатады. Құрметті достар, яғни бұл дегеніміз не? Бұл қылмыстың объективті жағы, яғни қылмыстың өзі формасы, бұл жаңағы бірінші бапта көрсетілгендей қарсылық көрсету, күш қолдану, қарсылық көрсету, ғимараттарды бүлдіру, мүлікті жою, билік өкілдеріне қарсылық көрсету, қарулы қарсылық көрсету, осы әрекеттерді жасағанда, яғни қылмыс жасалды деп саналады. Яғни біреуді қылмыскер деу үшін ол кісінің әрекетінде осы жаңағы жоғарыда айтып өткен қылмыстың құрамы болу керек. Яғни адам осы әрекетті жасау керек. Бұл қылмыстың субъективті жағы, яғни адам бұл қылмысты жасауға тікелей пиғылы болу керек. Яғни мақсатты түрде жасау керек. Бұл қылмыстық әрекеттің қоғамдық қауіптілігін түсіну керек. Және де соны қалау керек. Сол кезде, яғни осы объективті жағы мен субъективті жағы болған кезде ғана адамды осы баптағы қылмыстық құқық бұзушылықты жасады деп санау керек. Ал енді осы оқиға орнына барып, жай ғана бейне жазбаға түсіріп, қызықтап, қарап, жаңағы әрекеттерді жасамаған адамдарды қылмыскер деп, осы жаппай тәртіпсіздікке қатысты деуге болмайды. Себебі олардың әрекеттерінде бұл бапта көрсетілген қылмыстық құқық бұзушылықтың құрамы жоқ. Себебі олар жаңағы бірінші бөлігінде көрсетілген қирату, бұзу, шағу, қарулы қарсылық көрсету, билік өкілдеріне қарсылық көрсету, мүлікті жою, жарылғыш заттарды қолдану, ондай әрекеттер жасамады. Ондай әрекетті жасамағаннан кейін сәйкесінше ол адам қылмыскер болып саналмайды. Тек қана соны бақылап, көріп, қызықтап, қарап, бейне жазбаға түсірген адамдар қылмыскер емес. Осы арада қатысушы деген кім? Жаппай тәртіпсіздік деген не екенін дұрыстап ажыратып алуларыңызды сұраймын. Сол үшін осындай кеңес беріп отырмын. Ендігі таңда осы қазіргі болып жатқан тергеу іс-шаралары бойынша біздің құқық қорғау органдары дұрыс
заңды шешім қабылдап, бұл жаппай тәртіпсіздікке қатысы жоқ адамдарды қылмыстық жауапкершілікке тартпай босатып жібереді және де процессуалды заңды дұрыс шешім қабылдайды деген ойдамын. Сонымен қатар қазіргі таңда осы мәселе бойынша, басқа да мәселе бойынша сіздерді құқық қорғау органдары және жауап алуға шақырып жататұғын болса, менің кеңесім адвокатсыз ешқашан жауап бермеңіз. Барлық жағдайда сіздің бірінші берген жауабыңызбен жаңағы тергеу органының айыптау бағыты соған негізделіп жасалады. Сондықтан әрдайым жауап берген кезінде адвокат болу керек қасыңызда. Және де сізге құқық қорғау органдары сондай жерге шақырып жатса, бір қоңырау шалып адвокатыңызды шақыруға мүмкіндік беруге міндетті. Сіз оған құқылысыз. Егер де адвокат бермесе, сіз қылмыстық процестік кодекске сәйкес адвокатсыз, қорғаусыз жауап беруден бас тартуға құқылысыз. Сондықтан сондай жағдайға түссеңіз, екеуінің біреуі не адвокатты шақырып жауап беріңіз, не адвокат келгенше мүлдем жауап беруден бас тартыңыз. Ол сіздің ары қарай тағдырыңызға өте үлкен көмегін тигізеді. Осы қылмыстық заң тұрғысынан сауаттарыңызды көтеріңіздер. Менің осы бейне жазбамды көріп, көрермен болып отырғандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған мен, адвокат Болат Исажанов.